Қазақстанның экспорттық әлеуеті артуда. Бүгінде 800-ден аса тауар түрі 120 мемлекетке жөнелтіледі. Негізінен отандық өнімдер, тағам және өнеркәсіптік тауарлар әсіресе сұранысы көп ауқымды Қытай нарығына жеткізіледі. Сондай-ақ аспан асты елі машина жасау және тау-кен металлургия салаларының өнімдерін сатып алуға ниетті. Қазіргі кезде қытайлық тұтынушылар аккумулятор мен трансформаторлар шығаратын Кентау зауытының өнімдерін де тұтынады. Бұдан басқа 55 қазақстандық қытайлық бірлескен жоба жүзеге асырылып жатыр. Біздің гидравлика, тегершіктер мен клапандар шығаратын Киров атындағы машина жасау зауытымызда Қытай нарығына енді. Қазіргі кезде келіссөздер жүргізілуде. Біздің тоқма өнімдерімізде көрші елдің нарығына шығарылатын болады. Тоже выходится своей продукции на рынок Китая. Қытайға біз бірнеше көрмеге қатыстық. Осы өткен жылдың күзіндегі Шанхайдағы көрмеде біздің павильонның бірнеше 100 метр өшірет жаңағы саумалдың дамын көреміз деген қытайлар керемет анта болып жүр. Осы біздің биенің сүтін аламыз деп қазір мына шекара ашылысымен бірінші партияны Қытайға кіргізісімен бұл үлкен жаңағы экспортный жағдай түзеледі. Алматы облысының шаруалары да шетелдік нарықтарға шығуды жоспарлап отыр. Үш жылдан кейін жергілікті жерде өсірілген қарақат пен таңқурайды экспортқа жөнелтіледі. Қазіргі кезде 500 гектар алқапта көшеттерді отырғызу жұмыстары басталып кетті. Айтулы жеміс-жидек жергілікті климатқа бейімделген. Мамандардың айтуынша, 1 гектардан орта есеппен 12-17 тонна жеміс-жидек алу көзделген. Өнім бере бастағаннан кейін енді объем көтерілсе, құдай берсе енді сыртқы нарыққа шықсақ, енді 1 миллион тоннаға дейін шығарсақ болады. Полностью ана фасовкасын жасап, мини завод, мини цех жасап, складтарын ашып,